Қазақстанның батыс өңірінде су тасқынына байланысты жағдай әлі де күрделі. Орал қаласының жүздеген тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілгені белгілі болды. Тасқын болып жатқан өңірлерге барып, жағдайды өз көзімен көрдім деген мәжілісмен Мақсат Толықбай былтыр ғана Аманат партиясы Қобда ауданында суға кеткен үйлерді салып бергенін еске түсіріп, сол баспаналар биыл да түгі қалмай судың астында қалғанын айтады. Сондықтан депутат Қазақстандағы барлық өзендер жағасының ерекше су қорғау аймағын 4 шақырымға дейін ұзартуды ұсынып отыр. Қар мен жаңбыр суы қосылғанда трансшекаралық сулар құйылатын өзендердің тасып кетпеу үшін жасанды арналар жасау керек дейді Мақсат Толықбай. Өзен көлге жақын орналасқан ауылдарды қажетті техника, қайық және арнайы формалармен қамтамасыз ету. Төртіншіден, гидротехник инженер мамандарын дайындауға көңіл бөлу. Бесіншіден, биылғы төтенше жағдай жарияланған жерлердегі шаруалардың барлық ауыл шаруашылық несиелерін төлеуді 3 жылға дейін шегеру мүмкіндігін қарастыру. Құрметпен парламент мәжілісінің барлық депутаттары. Айта кетейін, су тасқынынан зардап шеккендерге 26 миллиард теңге бөлінет. Елдің қаржы министрі Мәди Тәкеевтің айтуынша, бұл ақша әкімдіктердің бюджетінен қарастырылған. Еске салайын, құрылыс министрі Қанат Шарлапаев бұған дейін су басып қалған үйлердің құрылысына 22 миллион теңгеден жұмсалатынын айтқан еді.